Казах ТВ туризмны илгәрі сүріш бабыды ең яқшы медиа ресурс деп тән алынды. Нұрсултанда Национал Туризм Аварс 2019 тәнлауы яқылары чықарылды. Қалыблар қаторды шүріңде Хабар 24 телеканалының кәтті шақарлар дәстүрі қан бар. Тәнлауыға Қазақстанның бәрчә мінтақаларыдан туристик бизнесінің жәмі 114 та бұйыртма келіп түшті. Сәрәләш 2 басқышты өткәзілді. Біріншісі де туристик һәм жәмиятлерден алынған экспертлер кеңесі һәр бір номинация бойынша ең күшті номзатларын тәнләді. Икінші басқышта қазақстанлықтар онлайн аваз беріш арқалы ең күшілерін тәнләділәр. Тәкідләш жайыз ки, Қазақ ТВ Милли Ер Йолдашы телеканалы дүнияның 118 мәмләкетіге мәлімат тарқатады. Каналының туризмге бағышланған телевизион лайықалары 5 жылда беріледі. На самом деле очень приятно, что наш телеканал... Телеканалымызны туризмны рваждандырыштагы иң яхшы медиа ресурс сфатыда атешкенадан жуда мамнунмыз. Хакикатан хам, каналымыз көп ишлер кылыапты. Бізді Қазақстан, Марказий Асияга бағышленген жуда көп қызқарлы контент тамаша кылышыңыз мүмкін. Казах ТВ-ны яңгы маусымда хам тамаша кылын. Зира ел сайын бундай көрсәтулер саны табара артып барады. Вроде будет еще больше.